Қазақтай дана халық жоқ. Бүгін сіздерге би шешендердің асыл сөздері, афоризмдері, өмір туралы даналық сөздерді ұсынатын боламыз. Біріншіден, не жаман? Қатынсыз адам бақытсыз. Бақытсыз болсаң, сол жаман. Екіншіден, не жаман? Баласыз адам бағасыз. Бағасыз болсаң, сол жаман. Үшіншіден, не жаман? Мал жоқтың жайы жоқ. Жайсыз болсаң, сол жаман. Төртіншіден, не жаман? Жұрты жоқтың құты жоқ. Құтсыз болсаң, сол жаман. Бәрін айт та, бірін айт: құдайсыз адам имансыз. Имансыз болсаң, сол жаман. Бөлтірік шешен. Ағасы бардың жақсы болса, жағасы бар, жаман болса, інісіне жабар жаласы бар. Байдалы би. Қайрат деген қыран бар, қайғыға тізгін бермейтін. Қайғы деген жылан бар, өзекті шағып өртейтін. Ағадағы мал — аспандағы мал, інідегі мал — індегі мал, баладағы мал — даладағы мал. Кісімен бірге туыспау керек, туысқан соң сөз қуыспау керек. Өмір тұрғанда өлімді сөйлегеннен без, төрде отырып көріңді сөйлегеннен без. Бұл заманда не ғаріп, ақ қалалы боз ғаріп. Жақсыларға айтпаған асыл шырын сөз ғаріп. Замандасы болмаса, қариялар болар тез ғаріп. Қадірін жеңге білмесе, бойға жеткен қыз ғаріп. Ел жағалай қонбаса, бетегелі бел ғаріп. Қаз үйрегі болмаса, айдын шалқар көл ғаріп. Мүритін тауып алмаса, азғын болса, пір ғаріп. Ата жұрты бұқара өз қолында болмаса, қанша жақсы болса да, қайратты туған ер ғаріп. Әйтеке би. Құйрығы жоқ, жалы жоқ, құлан қайтіп күн көрер? Аяғы жоқ, қолы жоқ, жылан қайтіп күн көрер? Шыбын шықса жаз болып, таздар қайтіп күн көрер? Жалаң аяқ балапан қаздар қайтіп күн көрер? Көлде жүрген қоңыр қаз қыр қадірін не білсін? Қырда жүрген дуадақ су қадірін не білсін? Көшіп-қонып жүрмеген жер қадірін не білсін? Асан қайғы. Үлкен алдыңда иіліп сөйле, кіші алдында сызылып сөйле. Иіліп сөйлегеннен белің бүгілмейді, сызылып сөйлегеннен сөзің үзілмейді. Күншілдік деген бар, содан сақтан. Кекшілдік деген бар, содан сақтан. Астамшылдық деген бар, одан алыс жүр. Сараңдық деген бар, одан қалыс жүр. Қараулық деген бар, одан таза бол. Бәлеқорлық деген бар, одан ада бол. Ынсапсыздық деген бар, содан аман бол. Жаманның көңілі құрқылтайдың ұясындай. Кішкене қатын асығыс, кішкене қазан тасығыш. Басты бұзған балта, мұрынды бұзған маңқа, биді бұзған қалта. Қайыңдаған күйеуден қарғылаған таз артық. Бітісі жаман қамысты су ішінде өрт алар, жүрісі жаман жігітті ел ішінде жау алар. Ешкі егіз табады, ит сегіз табады. Сөйлеуші мыжың болса, тыңдаушы шыжың болады. Атадан ұл туса, құл боламын деп тумайды. Анадан қыз туса, күң боламын деп тумайды. Ұл мен қызын жатқа құл мен күң етіп отыра алмайтын елміз. Сен темір болсаң, біз көмірміз, еріткелі келгенбіз. Қазақ қалмақ баласын теліткелі келгенбіз. Сен қабылан болсаң, мен арыстан, алысқалы келгенбіз. Тұтқыр сары желіммен жабысқалы келгенбіз. Бітім берсең, жөніңді айт, бермесең, тұрысатын жеріңді айт. Біз қазақ деген мал баққан елміз. Ешкімге соқтықпай жай жатқан елміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жау баспасын деп, найзаға үкі таққан елміз. Ешбір дұшпан басылмаған елміз. Басынан сөз асырмаған елміз. Досымызды сақтай білген елміз. Дәм-тұзымызды сақтай білген елміз. Тату болса, ағайын жақын. Ақылшы болса, апайың жақын. Бауырмал болса, інің жақын. Инабатты болса, келінің жақын. Алдыңа тартқан адал асың. Қимас жақын қарындасың. Сыбайлас болса, нағашың жақын. Адал болса, досың жақын. Жан серігің жас кезінен, бәрінен де әйелің жақын. Қазыбек би. Ақты ақ деп бағала, қараны қара деп қарала. Өзегің талса, өзен бойын жағала. Басыңа іс түссе, көпшілікті сағала. Өзіңе өзің кәміл бол, халқыңа әділ бол. Жауыңа қатал бол, досыңа адал бол. Қазыбек би. Түрлі-түрлі халық болады. Күндіз-түні жарық болады. Дүниенің жүзіне өре мен темірден жол тартылады. Адам ақысыз жұмыс істемейді, дүниені түрлеп кестелейді. Мөңке би. Қыран құс қартайса, жағалтайға жаутаңдар. Дауыл болмай жауын болмас. Даулы болған қауым болмас. Егіз ешкі сауын болмас, екі жалқау ауыл болмас. Үйіңнің алдында төбе болса, ерттеулі тұрған атпен тең. Ауылында ақылгөй қарт болса, жазып қойған хатпен тең. Тұлпардан тұлпар туады, сұңқардан сұңқар туады. Асылдан асыл туады, жалқаудан масыл туады. Масылдан малықбас туады, тіл азардан қалжақбас туады. Таздан жарғақбас туады, сараңнан бермес туады. Соқырдан көрмес туады, мылжыңнан езбе туады, қыдырмадан кезбе туады. Парақор биге ісің түспесін, сараң үйге кісің түспесін. Жаман еркек жар қадірін білмес, жайсыз әйел ер қадірін білмес. Жалқау адам тер қадірін білмес, жетесіз жігіт ел қадірін білмес. Майқы би. Өркенім өссін десең, кекшіл болма, кесапаты тиер еліңе. Елім өссін десең, өршіл болма, өскеніңді өшірерсің. Басыңа іс түсер пақырға қастық қылма, қайғы көшер басыңа. Жанашыры жоқ жарлы жәрдемші бол асыға. Қиын-қыстау күндерде өзі келер қасыңа. Бүгін сағы сынды деп жақыныңды басынба. Бақ ұзатылған қыз, байлық еритін мұз, бала артта қалған із, өмірдің адамға ең жақын сыйы, сыйласқан сіз бен біз. Жақсыға айтқан тура сөз, жасақ тікен тумен тең. Жаманға айтқан тура сөз, құмға құйған сумен тең. Құрметті оқырман, видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіз. Және де арнамызға тіркеліп алуды ұмытпаңыз.